Biz қазір осы өмірде өмір сүріп жатырмыз. Осы әлемден кейін қандай әлем басталады? Барзақ әлемі басталады. Қабір яғни. Қабірде не рахат бар, не азап бар. Алла субхана ва тааля баршаларымызды осы жәннаттың бақшаларынан болған рахат осындай барзақ әлемінде болуды нәсіп етсін иншалла. Осы барзақ әлемінен кейін бахс әлемі басталады. Қайта тірілу әлемі басталады. Бахстан кейін махшар әлемі басталады. Баршамыз бір жерге жиналу әлемі. Оны ғалымдар былай түсіндіреді. Площадь секілді қып алайық бір жерді. Сол жерге бүткіл халайықты Алла субхана ва тааля жинайды. Адам пайғамбардан бастап осы әлемде өтетін соңғы бір кісі адам бар. Бүткіл халайық бір жерде болады. Алла субхана ва тааля Құран кәрім айтқандай 7 сап періште қоршап тұрады дейді. Тіпті білім иелері айтады, ол жерде сен арты мен кішкене отыра тұрайыншы дейтін орын болмайды дейді. Адамның пробкасы өзі жерде болады екен. Бүткіл халайық бір жерде тұр. Бір кольцо періште қоршады, оның сыртында және 6 кольцо осындай болады. Қоршалып тұрған 7 сап періште қоршап тұрады екен адамдар. Бір жерде тұр. Пайғамбарымыз сасам айтады, мынау сендердің көріп тұрған күн осы күн жақындатылады дейді төбелеріне. Қазір неше мың алыста қашықтықта тұр ғой біздің ортамызда. Бұлттар бар ортада, бірақ ол махшар әлемінде күн жақындатылады. Сол кезеңде адамдар өздерінің пенделікпен жасаған қате күнәларына жараса азапталады дейді. Өздерінен шыққан терге өздері азапталады. Бір адамдар тобығына шейін терлеп, тердің көтеріліп тобығына шейін келіп тұрады дейді. Екінші бір адамдар мынау дізесіне шейін келеді дейді. Үшінші бір адамдар мына көкірегіне шейін келеді дейді. Төртінші бір адамдар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, қолымен көрсетті. Мына мұрнына шейін, осы жерге шейін келіп тұрады деді. Өзінен шыққан терге өздерін малынып тұр. Сол азап шегіп жатқан адамдардың ортасынан 7 сипаттағы Алла тағала 7 сипаттағы адамдарды шығарады деді. Олар азап көрмейді. Олар марапатталынады ол жерде. Сол үшін адам ғалымдардың айтатыны, сен Құдайдан қорқып тақуалық жаса, адамдар көрмегенмен Алла көріп тұр, сол махшар әлемінде не марапатталынасың, немесе Құдай сақтасын, Алла масқараңды шығарады сен. Ол жерде бүткіл халайықтың алдында боласың сен. Сол бірінші, сол бақытты жандар, Алла тағала осы 7 сипаттың бірі болып нәсіп етсін баршамызға иншалла. Сол бірінші саптағы адамдар, ол әділ басшылар дейді. Имамын әділ деп келеді хадисте. Әділ басшылар. Әділ басшыларды Алла субхана ва тааля марапаттайды. Тіпті ғалымдар айтады, олар әйел кісілер де болуы мүмкін. Жалпы басшылықты алып, қол астында алар әділдік қылған болса, бәріне қатысты болады бұл. Әділ басшылар шығарылып, аршының көлеңкісінде болады. Олар азап, ондай қиыншылықтарды көрмейді екен. Осы басшылық деген үлкен аманат. Міне, Құдай қаласа, біздің болашағымыз жастар. Біздің болашағымыз жастар, болашақ бастықтар отыр осы жерде. Болашақ әкімдер отыр, болашақ прокурорлар отыр. Ертең осындай таққа отырған кезде осы хадисті есімізге алып жүрейік. Бұл таққа отырып басшылық қыл деген мақтанатын нәрсе емес. Көке жәкеңді ортаға салып барып қызығып отыратын жер емес ол жер. Ол жер аманат жер. Қазақта сөз бар, екі орындықтың иесі жоқ. Біреу кім? Не? Мына тақ. Осы таққа осы күнге шейін көп адамдар отырды, қияметке шейін көп адамдар отырады әлі осы орындыққа, басшылық орындықтарына. Екінші табыт. Көп адамдар сол табытқа салынып жерленді. Әлі көп адамдар қияметке сол табытқа жатады. Осы екі орынның иесі жоқ дейді. Демек басшылыққа отырып деген сөз сол күннен бастап жымғырып қалайын, жеп қалайын, басып қалайын деген нәрсе емес ол. Құдайдан қорқу керек. Егер сен әділдік қылмайтын болсаң, ертең Құдайдың алдында жазаңды береді. Мына Омар Раданханның уақытында ол кісі халифа әр облыстың ол әкімдерін сайлады. Біздің тілмен айтқан кезде сол сахабалар бас тартты. Жоқ, айып етпеңіз, бармаймыз. Ертең Алланың алдында мен онсыз да күнәм көп өзімнің. Мен өзімнен сұралсам да, отбасымнан сұралсам да менің жетеді осы. Айып етпеңіз, ол жауапкершілікті мойнымызға аламаймыз деп бәрі бас тартады. Сол кезде Омар ибн Хаттаб радиаханхудың сөзі бар. Жақсы, мойныңды алмай қойыңдар. Сендер мен халифаға лайық емес едің. Сендер мені сайладыңдар ғой осы жерге. Сендер маған байғат беріңдер, уәде беріңдер. Көмектесеміз саған деп. Енді сендер өздерің бас тартып жатсыңдар ма, жақсы кете беріңдер деді. Мен сол аманатты атқара алмастан ертең Алланың алдында жүзім қара болып мен тозаққа кете берейін деп айтқан сөздеріне
жана сахабалар кайтадан кеширим сурап айып этпеңиздер, бәр башлыкка кетти дейди. Демек башлык деген кызык баратын жер эмес. Ол үлкен жоопкерчилик, савапты, жоопту да амал. Сосын шариат боюнча өзүң осы мансапка жетүү ол дүрс нерсе эмес. Өзің соны қызығып, адамдарды салып жаңа айтқанымыздай, таныс тамыр ақшаңды төлеп, мен бастық болғым келеді десең, ғалымдар айтады, Алла саған көмекші болмайды. Алла саған көмектеспейді. Егер халық соған сені лайықты көріп, сен сол басшылыққа ұсынатын болса, және сенен басқа адам оған жоқ болып тұр. Егер сен барып отырмасаң, мына жақта бір оңбаған отырайын деп отыр. Жымғыратын, ешкімге жан ашымайтын. Саған уәжіп болады сөйге барып отыру. Себеп сен не? Халқың мүддесін қорғайсын. Халық саған сені отырына жерден. Бәршасы саған қарап отыр. Ондай кезеңде не болады екен? Уәжіп болады екен. Себебі сенің орының осында екен. Демек бұл басшылық құрметті бола жаңа айтқанымыздай, бұл үлкен жауапты да, сауапты амал. Басшылықты сайлағаннан кейін, мына жақтағы халық біздермен сіздерге, бізге де міндеттелер міндет жүктелінеді, оған бойынсыну керек. Басшы болғаннан кейін оған не істеуіміз керек? Бойынсыну керек. Бұл біздің халық міндетіміз. Ертең Құдайдан алда біз одан сұраламыз. Алла субхана ва тааля Құран Кәрімде не дейді? Атиуллаха ва атиур-расула улил амри минкум. Аллаға бойынсыңдар, пайғамбарға бойынсыңдар, араларыңнан шыққан басшыға бойынсыңдар деді. Пайғамбарымыздың хадисінде былай дейді. Араларыңнан шыққан басшыға кім бойынсынбаса, Алла оны екі дүниеде қорқып қояды деді. Ешқашан саған Алла тағала абырой алып келмейді. Алла біреуге абыройын алып қойса, оны ешкім көтере алмайды. Алла біреуге абырой берсе, оны ешкім не істей алмайды, абыройын төге алмайды. Сол үшін осы мешітіміздің басшысы ол имамдар болады. Құрметті бауырлар, осы жердің басшысы ол имам. Имамға итаат етудің үкімі не? Не екен жаңа аяттағыдай? Ол уәжіп екен, міндет. Сол үшін мешітке келгеннен кейін осы жердегі басшылықтар не айтса, оны істеу керек. Егер ондай емес болса, имамдар өзі рахметті Алланың алдында жауап береді. Жамағат имамды тыңдағандықтан, басшыға бойынсынғандықтан біз сауап аламыз. 27 есе деген сауабында біз тыныш үйімізге кетейік. Бірақ сондай ма? Ондай емес пе? Имам өзі жауап береді ақыретте. Оны Расулла айтты. Имам жамағатынан сұралады деді. Әрбір басшы қол астындағынан сұралады. Имам неден сұралады? Жамағаттан сұралады. Имам да біздің мұсылман бауырымыз. Оны да ойлау керек. Ертең Алланың алдында тұрған келбетін көз алмай елестетуіміз керек. Сол үшін бізге жеңіл болады да жамағат. Келеміз де тайраңдап кеп кетпейік мына жерге. Көмектесейік. Бауырымызға көмектессек, не болады? Біздің неміз алға қарап жылжиды. Ол тек қана имамның жұмысы емес. Сол үшін имамдарға Алла разы болсын, шамасы келгенше жамағатқа не білім беріп жатыр. Мен мына қазақтың тарихтарын қарап отырса, біздің қазақ тарихында жалпы мына молдаларды, имамдарды, ұстаздарды атып тастады. Халық жауы деп. Себебі олар дін үйретеді, халықтың көзін ашып тастайды деп. Олар халық жауы деп олар көрсетпеді. Бірақ бірен саран молдалар болды, соларға жасырын оқу өте қиын болған екен. Құдайға шүкір тәуба, біздің қазір мешітте 4 адам қызмет атқарады. Бас имам бар, оның найб имам бар, көмекшісі, азаншы бар, ұстаз бар. Осы 4-еуінде Қазақстан мұсылман діни басқармасының төрағасы бас муфти бекітіп, сол бұйрықпен ресми жұмыс атқарып атқан азаматтар. Жаңа айтқанымыздай, осы басшыларды Құдай қаласа әділдік қылады. Иншалла, бірінші саптағы немен, оларда иншалла аршының көлеңкісінде болады екен. Оған итағат етіп көмектесетін болсақ, біз де сол имаммен бірге шығып кетеміз Құдай қаласа жерден. Себебі айтқан істеп жатырмық қой, көмектесіп жатырмық. Аят бар Құранда: "Тааауану алал бирри ва тақва". Сендер не? Тақвалықта, жақсылықта бір-біріңе көмекші болыңдар. Екінші бір хадисінде пайғамбарымыз айтады, кім кімді жақсы көрсе, кім кіммен ниеттес болса, солармен бірге боласыңдар дейді. Жаңа айтқандай, басшыларымызға көмектесіп шығарып жіберейікші оларды. Олармен біз де шығып кетеміз сол махшар әлемінде, Құдай қаласа аршының көлеңкісіне. Бұл бірінші сипатты адамдар екен, иә? Әділ басшылар. Жаңа айттық, әділ басшы деген тек қана үлкен лауазымда бастықтар емес. Қол астыңызда екі адам жұмыс істесе, сіз бастық боласыз. Солардың дәрежесіне қарай әділдік қылып, егер кішкене бір қателесіп қалса, өзінің деңгейінде ғана жаза қолданып, сол кезде сіз не болды? Әділдік жасадың дейді. Марва компаниясы
Bizben birge bolıñızdar. Qajılarga jasalğan kızmet biz üşin mertebeli kürmet.